Армысыздар, кеше жарық ешкісі арға ғайын. Бұл не дейт арнасы, мен Думан Мұхаммед Кәрім. Алматыдамын, үйдемін. Мен енді көшеге шығуға дайындалып жатырым. Қойшыбек Мүбәрәк, қазақтаймыз. Тағы бауырым хабарласып жатыр. Алматыда алаңға адамдар жиналып қойған екен. Мен түстен кейін жиналады деген хабарды естіп едім. Сөйтсем, Құран оқып, азаматтар біраз келген екен, 30-40 адам дейді. Қазір Қойшыбек Мүбәрәк бауырыммен тікелей байланысқа шықтық. Қойшеке, ассалам алейкум. Әдейкім сәлем, Думан, қалың қалай? Қазір ғана мен амандықтан бұрын, мында құқықтанушы заңгер Ғалым Билеуов сөйлеп жатыр екен. Сол кісінің сөзін тыңдап алайық. Тыңдап көрейік, аха. Внутри элиты, которая боролась за власть. Народ здесь использовался как мясо. Они были брошены и воспользовались тем, что все люди хотели перемен в стране, хотели быть свободными, хотели лучшей жизни для своих детей. А получилось так, что расстреляли, убивали именно тех, кто пришел именно не мародерский, а те, которые пришли на площадь. Если ты нашар брахта, интернет солой воин. И поэтому власть несет прямую ответственность за убийство мирных людей. Это надо говорить. Когда мы начинаем, были мирно собранные граждане, мы делали раскачку, вышли, но внезапно подъехали и начали расстреливать. Это было, это есть, мы видели, и этому много свидетелей. Там были мирные граждане, никто ничего не крушил, что числа уже прекратили все погромы и это. Здесь стояли на площади мирные граждане. Нас приехали, расстреляли. Пытки от пули. Мы это помним, мы это не забудем, мы это не простим. Алга, Казахстан. Я участник 86-го года, событий 86-го года. Давайте вот это продолжим свое... Добьемся независимости, за независимость Казахстана, когда в 86-м году мы выходили, наша молодежь выходила на этот 17-16 основное было дело. Давайте продолжим вот эту традицию и добьемся независимости Казахстана. Мы, независимость Казахстана, мы, казахстанцы, независимость национальности, мы должны быть едины, все нации. Құрметті қазақ елі, бүгін 16-шы желтоқсан ең, мына қазақ елімізге ең қаралы күн. Мына осы айтады ғой, желтоқсан сакральный ай деп, осы желтоқсанда 86-та 11-ші жылы мына қаңтарда мына қазағымыздың қаны төгілді. Ол үшін осы алаңда біз болдық, мына жақтан снайперлер атты. Жас қазақ жігіттері қатары қырылды. Одан кейін 2 ай пытка істеді. Оның бәріне Тоқаев кінәлі, оны айт билікке нете бермек керек. Тоқаев 19-шы жылы ұрлықпен келді билікке. Қазір де айтатын өтірік. Қорқпау керек халық. Әйтеуір бір өлеміз, бір өлеміз. Дулат аға дейін мен досым болды. Қандай-қандай азаматтардан айырылып жатырмыз. Қазір ана абақтыда қанша азаматтарымыз жатыр, қыздарымыз жатыр. Ол үшін мына ел болып біз енді Тоқаевна шекараны бәрін ашып жіберді. Неше түрлі келімсектер келіп жатыр. Оның ішінде ФСБ бар, маньяктар бар, неше түрлі бар. Біз енді біз алаңдаймыз. Ол үшін иә, ол үшін қазақ бірігіп мына билікті үстелін құрту керек. Не Тоқаевпен бірге, өйткені Тоқаев ең бірінші қылмыскер. Не соттайма сол, мен одан қорықпаймын. Әйтеуір бір ана жаққа барамыз бәрімізді. Қорықпау керек. Қазақ бәріміз отырып бағана Құран бағыштай тағы бір рет аруақтарымызға, мына жастарымызға осы болсын, ары қарай мына күресімізді жалғастырайық, әділ күрес, қорықпаңыздар. Ал қазақ елім мына бүгін 16-шы желтоқсан, бұдан кейінгі қаңтарымыз бар, жан өзеніміз бар, ешқашан ұмытпайық. Қандай жағдай болған біздің қазақ елімен, мына Тоқаев қанды қолы ешқашан да жуылмас, тазармас. Өзінің халқына оқ атқан мына қазір президент болып ұялмай отыр ғой, тағы 7 жылға сайланды. Ешкім сайламаса да, ешкім сайламаса да өз өздерін сайлап алып халықтан бір ауыз сұрамайды. Халықпен шаруасы да жоқ, бізбен ешқашан да санаспаған да бұл отырған билік басында. Билік басы емес, ол біздің жұмыскерлеріміз, бізден сұрамайды. Біз жұмыс береміз, бізден сұрамайды. Сондықтан да мына ешқашан мынандай күнімізді
Bizim halk, öz halkına oktu, jaudırgan adamdı, eş kaşan keşirmemiz gerek. Biz talap etuimiz gerek. Bizde mına tergeu degen toxtalmau gerek. Mına kanşama kazağımız, bizdin bawırlarımız, akbelerimiz kanşama ölüp ketti osu asiresi osu kaŋda kantarda. Eş kaşan onu unutpauımız gerek. Keşirmeuimiz de gerek. Älde bolsa ayağına deyin talap etuimiz gerek. Bizge esep bersin. Bunu bärimizde oturup çıktık. Жазықтан жазық отырып шықтық. Не үшін екен? Біздің өзіміздің қазақ елімізді мына өркейсін, көркейсін деп бір ауыз айтып шығуға не керек екен халықтан? Не үшін шықтыңдар сендер алаңға? Не үшін шықтыңдар далаға деп бізден сұраудан бұрын бәрімізге оқ жаудырған. Тоқаев, біз сенсіз қазақ еліне әуелі көңіл айтқанда жоқсың. Көңілді айтқан жоқсың. Ұялмай жүрсің жер басып. Biz hiç kaçan keşirmeyimiz. Birlik basında oturgan, bizdeki jumuskerlerimiz, birlik basında biz oturuz soğan, bizde sıramay özler oturup alğan, birlik bizge, bizden aldığımızdan esep beru kerek. Biz bärimiz talap etemiz, kazak eli bol. Assalamu aleykum, kazak eli. Ben özüm degen qoğan belsendim. Mına negizgi, o 90 oqiğasın, mına jogarda oturgan Nazarbayev alıp bergen jok. Мына 90-шы ағаларымыз, әпкелеріміз, сол үшін мына барша ағайындар, сіздерге айтатыным, мына жерге кешкеден келіңдер, мына жерде мир не болады? Ешқандай арандатушыларға жол жоқ. Келіңдер, Құран оқытамыз. Сосын осы жерде қаңтар оқиғасы 2011-де ана Жаңаөзенде болған оқиға, оның бәрі істеген Назарбаев. Назарбаев, мына Тоқаев, соның оң қолы, Назарбаевтың оң қолы. Ешкім Тоқаевты сайлаған жоқ бұл жерде. Қаңтарда қаншама ана жер жастарды қырып сады. Ақ плакатқа жазып, халық террорист емес деп айғалаған кім? Жастар не үшін шықты? Жұмыс жоқ. Азық-түлік қымбат. Зарплата аз. Сол үшін шықты халық жастардың бәрі. Сол үшін жастар біз ешқандай арандашуларға бой бермейік. Біріншіден біз саяси білімді көркейтейік. Саяси білім аз болғаннан кейін біз қаңтарда қаншама жастар оқашты ол жерде қаншама жастар білімсізден саяси арандатылды. Сол үшін жастар күш бірлікте бірге біз бірігіп әрекет жасайтын уақыт келді бізде. Ешқандай мына жерде арандашылардан бой бермейік. Алға күшке. Тағы бір ауыз айтып кететін мен қазіргі саяси тұтқында отырған Ермек Нарынбай. Ермек Нарынбайдың денсаулығы өте нашар. Білесіздер өздеріңіз 56 күн ба несін голодовкада болды. Соған бостандықты талап етемін. Одан кейін Асқар Омар саяси құдалығымен отырған кәсіпкер 90-шы өзінің Қазақстан қазақ елінің өзінің ері азаматы Асқар Омарға талап етемін бостандықты. Одан кейінгі бізде отырған Данат Намазбай тіл үшін кетіп қалған, өзінің қазақ тілі үшін кетіп қалғанды отырғандар бар. Соларды саяси тұтқында отырғандарға талап етемін. Бостандық талап етемін. Еркін Кажиев деген азаматымыз бар. Біз 9-9 қаңтарда қаскелеңдер шықтық. Темірден қор жасадық. Сол соңында Еркін Кажиев екеуміз отырдық. 8 жігіт шықтық. Мына цеппен байланып алдық. Сіздің аты жөніңіз? Айдар Мұбарақов белсенді. Иә. Сол кезде бізге полиция персе баллончик шашып, бізді сол күні қамап, екінші күні қоя берді. Сосын 6-шы күні осында келген кезде осында біздің халқымыз қырылды. Осырда жаңа жігіттер айтып кеткендей жап-жас қазақтарымыз, қыздарымыз бәрі осырда құлап жатты. Осырда қан болды. Үлгеретіндер үлгеріп қашты, өлетіндер өлді осында. Иә, соның бәріне біз бәріміз құран бағыштап, ел боп осыны ұмытпаймыз, кешірмейміз. Тоқаев бәріне де жауап береді. Рахмет. Сіз мына жерде қазір біздің саяси тұтқындар қамалып отыр. Олар заңсыз қамалып отыр. Біздің елімізде демократия жоқ. Егер демократия болатын болса бар ғой, біздің шындық айтқан азаматтар не үшін қамалады? Сол мына жоғарыда отырған Тоқаев, қазір сен президент болдың ба? Соған жауап бер, Тоқаев. Не үшін осың сен? Халықтар не үшін отыр? Саяси тұтқындарға бостандық бізге! Ұшақ сұрақ. 90 жаңа өзен қамтар соған кім кінәлі? Кімнің қолында қалды? Ол шындық ашылады ма? Екінші сұрақ. Ашылады. Үшінші сұрақ.
халық одан не пайда көреді? Қашан кенже тая болады? Есімесін амады. Бүкіл әлем мына жақта гол соғып, Англияның пипи, Францияның тоталь, Россияның уран, мұнай, газ, бәрі соғады. Қазақта жерден басқа мұнда жоқ. Сол өзің есімесін қашан амады? Мәжбүрдан айта кетейш. Әр қазаққа жер берілу керек. Кім қазір кедей? Кім қазір квартирада қаңғыр жүр? Қазақ. Басқа ұлтты көреміз бе айтыңдар шағайындар? Ешкімді көрмейміз басқа ұлттан. Ешкімді көрмейміз. Қазақ квартирада. Сүлікте жүрген қазақ. Ақшалама жүрген қазақ. Жұмыс жүрген қазақ. Мына Сағынтай отырған кезде маған айтқан Сағынтай орынбасары. Жастар жұмыс істемейді. Кім жалқау, ешкім жалқау емес бұл жерде. Жастарға жұмыс берілсін. Білімді жастар бар бізде. Оқыған жастар бар бізде. Шетелге қашты солардың бәрі. Ешкім қашты. Құлдалау болғаннан қашты жастар, білімді жастар. Қазына қазақтың дамытамын деген ағамыз. Ешкім қашты шетелге. Құлдық болғаннан қашып отыр. Сол үшін бәріне бостандық берілсін. Тоқаев, сені талап етем. Бізге бостандық бер сөз еркінде. 93-ті қайсы заң ба? Қайсы заң ба? Әкеп бер бізге 93-ті қайсы заңды. Біздің 18-ті қайсы заңда айтылған, жазылған. Әр қазақтың азаматы митинге шығып, өз ойын айтуға құқысы бар. Дұрыс па? Бар. Соны орындасын. Мына отырған полиция қызметкер, кем бұлар? Сендерге айтатыным, халыққа қарсы шықпаңдар. Сендер қазақсыңдар. Халқа қарсы шықпаңдар. Қаңтарда ұйымдастырған кем бұлар? Халықтан көру үшін ұйымдастырды қаңтар оқиғасын. Сол үшін кем бұлар? Мектер. Отырған прокурорлар. Заңсыз соттамаңдар бізді. Біз ешкімді өлтірген жоқпыз. Ақиқатты айтып жүрген азаматпыз. Ақиқат ашшы бұл жерде. Сол үшін жастар, саяси білім күшейтіңдер. Мына отырған, TikTok-та отырған жастарға айтатыным, әй, боқтатып қойыңдар, бір-бірлерін аранатып қойыңдар, TikTok-тағы жастар. Білімді болыңдар, саяси күресіп, күшейтейік. Алға! Мен Қытайдың қазағымын, ағайындар. Мен бүгін бірінші рет осы 90 алаңына келіп, осы атмосфераны, сол жылдарда сол жастарымыз қалай, осы алаңда қалай, не болды дегеннің барлығын тек қана неден ғана көреміз. Интернеттен сол кезде болмады ғой. Ақпараттан көреміз. Бірақ жан тәнімізбенен жақсы түсіне алмайтынмын өз басым. Өйткені мен соңғы жылдары келдім Қазақстанға. Қытайдың қазағымын. Біз Қытайдың тепкісіне ұшырағандықтан еліміз жеріміз деп келдік. Бірақ мына жақтың да жағдайы мәз емес екенін көрдік. Сезіндік. Өйткені қазір Қытайда да қолдан жасалған нашаршылық болып жатыр. Мысалы дүниенің жер жерінде түкпірінде болсын, бәр жерде қазаққа тек қана қастандық жасалып жатыр. Осында 90 анау Шаңөзен және мынау қаңтар бәрін қараңыздар. Қытайдағы қазақтардың барлығы міне 5 жылдан бері қырып келе жатыр. Ол аз болғандай қазір карантинді сылтауратып, ашаршылықта үйін, малын, жанын бәрін үйде қамап қырып жатыр. Осын бәрін қараңыздар, осы қазақ деген текті халықты жоғалту үшін әйтеу бір диктатураның, коммунистердің бір сұмдық бір күші бар. Осы қазақты құрту керек, мейлі қай жерде болсын, мейлі әлемнің қай бұрышынан қараңыз, мен солай сезінемін. Сондықтан бүгін 90 алаңына келіп тұрмын. Мен ата жұрт еріктілері, ата жұрт партиясында 5 жылдан бері еңбек етіп жатқан осы қоғам белсендісінің бірімін. Сондықтан ағайындар, осы тек қана айтарым, ол қазақ, бұл қазақ деп бөлінбей, және ана партия, мына партия деп бөлінбей, тек қана бірігіп, әйтеу кім қолынан не келеді жасай беру керек. Содан кейін ең соңында бірігіп үлкен күш болуымыз керек. Біздің тектілігімізді, біздің осы қасиетімізді, тамырымызды жою үшін жасап жатыр барлығын. Егер де ұлттың қаймақтарын жою үшін әр жолықсыз сол, мысалы Қытайдағы қырғында да мысалы
ылғи мықтыларды, жазушыларды, ақшасы бар адамдарды, жастарды, өнер адамдарын, шебер адамдардың барлығын түрмеге тоғытты 5 жылдан бері. Қаңтарды қараңыздар, қаңтарда кім өлді? Ылғи қазақ тілді жастар өлді. Неге орыстар жоқ? Неге басқа халық жоқ? Осыдан қараңызшы. Осы қазақ тілді тек қана қазақпын деп кеудесін соғатын қазақтарды ғана құртып жатыр. Менің ұғатыным сол. Сондықтан өлімбей тек қана барлық қазақ яну керек, саяси сауатымызды ашуымыз керек. Және осы құрбан болған жарды еске алып, біз ешқашан естен шығармау керек деп ойлаймын. Осыдан біраз уақыт бұрын біз қаңтар құрбандарына және Қытайдағы қырғыншылыққа қарсы ас береміз деген кезде біздің жаңағы неміз жаңағы заказ берген орындарымыз отказ беру үшіншісінде әрең дегенде бір ескі кішкентай кафені әрең таптық. Оның артында кім тұр? Мысалы мен сенбейін десем де сенемін де, аналарға отказ бергізеді. Орынның барлығы отказ. Жоқ, ондай халық жиналуға рұқсат бермейді. Сонда сен өзіңнің ойыңды айту, тіпті өлген жақыныңды жоқтау, құран бағыштауға да сенің құқығың жоқ па? Ең қарапайым нәрсе. Өз ойыңды ашық айтуға да болмай ма? Сонда бұл елде деген менде үлкен жаңағы не туды. Сондықтан кішкене келіп жан жағымда көршілерім барлығын қарасаңыздар, көп орыс тілділер ұйықтап жатыр. Олар осы жүйенің, осы системаның сақталып тұруын қалайды, тіпті керек десең анау совет заманын аңсайтындар көп екен. Менің таңғалғаным. Сондықтан жай жатуға болмайды, өйткені әлемде қазір өте үлкен өзгерістер болып жатыр. Қайғашанда дайын болуымыз керек, ояу болуымыз керек. Тіпті 90 күні осыншама аз халықтың жиналғанына мен таңырқап тұрмын. Біз елміз ғой. Дым болмағанда өз ойыңды айтып, мынау жастарға, ұрпақтарға 90-ның не болғанын түсіндіру үшін азаннан кеш батқанша осы жерде тұруға болатын еді. Өкінішке қарай адам өте аз. Адам өте аз. Өкінішті. Сондықтан қазақ бірігу керек. Ана партия, мынау ұйым, анау-мынау бір-бірін жамандамай, тек қана қолдау білдіру керек те, жақсы сөз айту керек және бір-бірімен бірігу керек. Мен соған шақырам. Атамжұрт партиясының атынан, Серікжан Біләштің командасының атынан сіздерді соған шақырам. Ешқашан бір-бірлеріңіз жамандамаңыздар, жақсы сөз айтыңыздар, қолдаңыздар, бір-бірлеріңізді іздеп табыңыздар. Осындай ұлтшыл адамдар. Егер осында тұрған жүрегінде несі бар, жігері бар адамдардың көзі құрыған күні біз Қазақстан деген мемлекетті жоғалтамыз. Біз керісінше көбею керекпіз. Барымыз жиналуымыз керекпіз. Үлкен кісілер, үлкен ағалар, ол қайта бастамашыл болып барлық адамның басын қосу керек. Ешқашан анау жаман, мынау жаман деген өсекті айтпау керек деп ойлаймын. Сол айтады. Қошеке, енді өзіңіз айтып жіберсеңіз. Қазір мында. Қазір официальный статусым Ибаны сарапшы. Ол үшін президентке рахмет, сондай статус қойып бергенде. Как раз жұмыс жүзіредім. Мен айтарым дегенде осы алаңда қаншама қырғын төгін болды. Қаншама қазақтың қаны төгілді. 86-да 2000-ғы қаңтарда қаншама қазағымыз қырды осы жерде. Не үшін қырды отыр соны? Жетіскеннен шыққан жоқ қос көшеге олар. Мынау қоғамдағы елдегі болып жатқан бассыздыққа, әдетсіздікке қоғам көнбей өздерінің ой пікірлерін ашық айтуға шыққан олар. Солардың алдында бірде бір мынау үкіметте президент басшымен шығып біреуі ешнәрсе айтпады ғой, соларды жағдайын жасамады халықтың. Қазір қымбатшылығымызда бұған қалай қарсы шықпай, қалай үйде үнсіз отырамыз. Мен айтайын деген мынау осы біздің қазаққа жаңа қыс айтып тұр жаңағы. Біз неге азбыз деп. Шынында да біз неге азбыз? Қазақ аз, бірақ та мына қоғамды бізді оңжын құлдық санаға салып тастады мынау. 200 жыл орыстың билігі бар, өзіміздің билік бар, оларға қосылып. Қазір кендер өз ойын ашық айтуға қорқады. Мынау елдегі болып жатқан әділетсіздік, заңсыздық көріп отыр, бәрі де біліп отыр. Ешкім ұйқыда емес қазір, бәрінің көзі ашық. Бірақ соны мына алаңға шығып, мына билікке өз талабын ашық айтуға қорқады бәрі. Үлкен көріп отырсыздар, ашық айтқан, әділдікті қалаған асыл жандарды, азаматтарымызды қамап, қудалап, штраф салып әйтеуір күн көрсетпейді. Мына қазір сотталып жатқандарды қарасаңыз, террорист деп қаласымыз бар, әйгерім тілеужан бар, Жанболат мамай тағы да
kaçama adam jatır mı? Kosay Mahabay, Tanat Tamazbay, Arvan, Oranbay ne gedir? Erran Yelçibay. Onların verdiğinde şıkkında kiraz yok tepkiden sayası. Bastarın sayası çalanı sırttan oturan bütün doları verdi. Onlar var adli, adli de güçlü olur. Adli de kaykanı olsun, şimdi kaykanı olsun olur. Verdiğinde şıkkını kazanmıyor. Otur. Soğuk tarayıcı yok. Bizde bu üç toplumlar bir şeyde oturuyor. Şıkkı sayasatı olsun, beyni dolu, polisiyası olsun. Олардың ордайды бірақ нәрсе заң аясында дейді де, олар заңды өздері сақтамайды. Заңсыз бұл биліктен келген бұйрықты орындайды. Бұйрықтың құлдары. Олар заң аясында деп бізді құдалауда айта береді. Заңда қай жерде жазылған екен? Мына шындық айтқанда құдалаңдар. Өтіптеңдер. Не тұрдыңдар? Түрмеге жабыңдар, соттаңдар деген. Ондай заңды көрген жоқ. Ешқандай елдің конституциясы ондай сөз жазылмайды. Яғни бұл биліктің істеп отырған халық қастығы жаулығы деп есептеймін. Осы жердегі болған 86 жылға ең басты кінәлі болмау. Баяғы СССР-дің билігі, онан кейін біздің Назарбаев елбасы. Елбасы ма, басқа нәрсенің басы ма, ит біліп қой, адам түсінбей қалды. Онан кейін 2022-дегі қаңтар қырғында тікелей тоқайып кінәлі. Ең бірінші де басты кінәлі сол. Ол одан кейін осы күшті политик дейді, күшті дипломат дейді, ұлы адам дейді, одан басқа қазақты басқаратын адам жоқ дейді бізде кейбіреулердің айтысы бойынша. Иә, сондай адам сондай тірлікке бара ма, өз халықты өзі аттыра ма? Сонымен ұялмаса тағы да 7 жылға президент болып тағайындалып алды өзі. Өткенде тәуелсіз бақылаушылардың сайланбағанын алған дауыстардың бәрі өтірік екен 300-де дәлелдеп берді. Бірақ соттан өтілді. Өйткені бұл барлық үш топ құрылымдар, сот жүйесі болсын, басқасы болсын, барлық тек қана билікке бағынатындар, биліктің ғана мүддесін қорғайтындар. Қазақ халқының мүддесін кім қорғайды сонда? Енді мына президенттің айтуы бойынша менің түсінгенім қазақтың мүддесін диван сарапшылар ғана қорғайын деп тұрған сияқты менің ойымша. Басқа мен қорғайды деп зиялы қауымнан болмаса басқа жақта мынау баспасөз қызметкерлерінен ешқайсысына көмек күтпеймін. Олар өйткені осы сайлаудың алды бәрі маскасын шешіп тастады, спортсмендеріміз бар, әртістеріміз бәрі. Мына хандығын қарақшы қанышы тоқайды қолдайын деп мен ондайлар түсінбейді екенмін. Ондайлар кешіруге болмайды да мынау. Осы істеген істерім мына Тоқаевтың дипломат адам неге ондай бұйрық бергенін халыққа айтып шығып түсіндірмеді. Мынау өлген жеткендерге көңіл айтпады. Дипломат адам осындай бола ма? Қазір халық қанжытуда, олар ешкімнің есінен кеткен жоқ бұл. Естен кетпейтін нәрсе ғой бұның бәрі. 86-да да 2002-де де мынау 11 жылғы Жаңаөзенде сондай болды. Халықты қырып жою басқа іш нәрсе және оған ешқандай жауаптылар жоқ. Бір біріне сілтеп салады. Сондықтан мен мынау бүкіл системаны ауыстырмаймын. Құржеке, премьер министр анау болсын, интернет нашарлап бара жатыр екен, кішкене артқа таман шегінесіз ба? Бір адам екі адам оны әкеліп аударып әкеліп ауыстырғанмен ешқандай өзгеріс болмайды. Бізде мынау бүкіл шіріген системаны түп тамырымен жұлып тастауымыз керек та, тастардан қайтып сайлауымыз керек. Ол үшін не керек? Олар өздері кетпей, оны халық жиналып, мына ел жұрты деген елін ойлайтын. Қойшеке, естіп отырсыз ба? Естіп отырмын, естіп отырмын. Бұл жерде интернет нашарлап кеткен сияқты, сіз артқа таман шегініп өзіңіз түйіндеп беріңізші. Бұл жерде қанша адам жиналды, нешеде келді, қанша уақыт тұрасыздар? Біз бұл жерде таңертеңгісін келгенбіз, қысқа қарай. Бұл жерге әуелі әкімдіктен келіп кеткен болу керек, ол жағын көре алмай қалдық, бірақ 90-ның түрлі ұйымдарынан келіп құран оқытты. Сонымен бірге тіркелмеген демократиялық партияның жақтастары Төлеген Түкеев, Есенғазы Қуандық, Аружан,
Ага, бираз азаматтар Дин партиянын солар келди. Барлык келгендердин барлыгы осында Куран окутуп, өздөрүнүн сөздөрүн айтып кайтты. Энди мине белсенділер келді дегенмен жаңағанда осында келіп тұрған белсенділердің айтқанындай адамның қарасы онша көп емес. Бір дүние бұл жерде басқаны қойғанда енді тағы да бағаны өз эфирімде де айтқан едім. Қазақстанды біз көне Қазақстан, жаңа Қазақстан деп бөлгенбіз ғой. Жоқ, Қазақстанды былай бөлуге болады сықылды. Қаңтарға дейінгі Қазақстан және қаңтардан кейінгі Қазақстан деп. Қаңтарға дейінгі мысалы бұның бұрынғы бұдан бұрынғы жылдардағы бұл жерде аурасы басқаша болатын тұғын. Бұл осыдан тура міне бір жылға таяқ қалды, сол кезде төгілген қаннан дие болмаса басқа бір дүйеден болар, қаңтар тіптен басқаша болып отыр. Мына жерден де әр көзіңе көрініп тұрғандай шамалы ғана адамдар, бір апыр-топыр көп адам тұрған жоқ. Жылдағыдай мынау Сатпаев көшесі жауылған жоқ. Енді бір митинг бірдеңе болса, соған тоқтату үшін болу керек. Мен жерде мысалы қалалық ішкі саясаттың қызметкерлері, мына руперлері көтеріп тұр. Бірақ бұлар ескерте қоятындай, бұлар ескертіп тоқтата қоятындай ешқандай дүние болып жатқан жоқ. Тек әркім өзінің жеке пікірлерін айтып жатыр. Мен де әзірге осы тәке. Біз енді қазір ғана айтпақшы, Бостандық ауданына қарай барайық деп тұрмыз. Бостандық аудандық полиция басқармасының өйткені Оян Қазақстанның мүшелерін дерлік сонда ұстап алып кетті дейді. Сонда Бостандық ауданына Әсем Жапшыбайын алып бара жатыр дейді. Және сол жаққа барып қайтсақ дегенді ойлап отырмыз. Осымен дәке мен эфирімді аяқтасам деймін. Бір сұрақ. Қазір 12-ден 16 кетті. Мен шығып ырғалып жеткенше сағат бірден кетемін. Халық ол жерде әлі тұруы мүмкін бе? Жоқ. Бостандық ауданына бірден келейін бе? Жоқ, осында келе берсең болады. Өйткені бұл енді қанша дегенмен бұл орталық алаң ғой. Кешегі 86-ның 90-ында ған төгілген басқаны қойғанда осы бір жылдың алдында осы жерде келейін. Қан төгілгенде бұл жерде адам аяғы үзілмейді деп ойлаймыз. Жақсы, осында толыққанша көп рахмет қошеке. Осы эфирді пайдаланып отырып, 2 секунд күте тұрыңыз. Осы эфирді пайдаланып отырып, бір дүние айтқым келеді. Мынау Думан Мұхаметкерімнің енді арнасындағы құрметті көрермендер, менің Қазақ Таймс арнамада мүмкіндік болса жазыла отырыңыздар. Де Қазақ Таймс деген YouTube канал. Жақсы, қойшеке, күте тұрыңыз, эфирді аяқтамай күте тұрыңыз, бірге аяқтаймыз. Қымбатты ағайын, барлықтарыңыз осы Қойшыбек бауырымның Қазақ Таймс деген арнасын іздеп тауып алсаңыздар болады. Үнемі осындай репортаждар беріп тұрады. Қаңтар оқиғасын ұмытпаған Қойшыбек Мүбәрәк, Қазақ Таймс жазылып қойыңыздар. Ал мен бірден осы жерден жиналып, міне қазір 12-ден 18 кетті. Мен ешкімді үгіттемеймін, шақырмаймын. Жүр дейді ғой қатта бел. Олар яғни бұл жиынды заңсыз деп есептейді, рұқсат етілмеген деп есептейді, сондықтан мен ешкімді шақыруға құқылы емеспін. Бірақ дәл қазір мен өз басым Алматыдағы орталық алаңға бара жатырмын. Арғашында бірге болайық, кеші жарық, ешкісі арға ғайын. Дәке, аяқтай береміз ба эфирді?